Иә, бұл мен. Батыр болсам деп дайындалып жүрмін. Бірақ бір кемшілігім, мен қыз баламын, күшім де аздау. Бұл қыздардың ойыны емес. Батырдың күші мына білекте. Сен батыр бола алмайсың. Ал мен болсам, ерлікке толы жорықтарды армандаймын. Батыр болу өз қолыңда, тек жолыңды тапсаң болды. Сен кімсің? Мен бе? Сен кімсің? Өзің бір ерекше қыз сияқтысың. Артқа, шегініңдер, жындар оянды. Ауыр күндер келді. Ежелгі зұлым күштер қайта оралды. Сәлем. Егер генераторларды тауып алсақ, онда біз оны Өзгерте аламыз. Оны қайдан істейтін білесің бе? Неткен керемет едің өзің. Міне, аты аңызға айналған батыр. Батыр болу әркімнің қолынан келеді ғой. Бүгін мен жалғыз үміткерді көріп отырмын. Боқ мұрын. Керегін бер де қоя бер. Бастар біріксін. Бүгін біз арыстай ұлдарымыздан айырылдық. Енді бірігуіміз керек. Мен де ұлдарымнан айырылдым. Бірақ шегінерге жол жоқ.